Назарларыңызға бүгінгі арналған баспасөзге шолу ұсынамыз. Қаржы нарығындағы ахуал тұрақты. Егемен Қазақстан газеті президент жанындағы орталық коммуникациялар қызметінде өткізіліп келе жатқан дәстүрлі брифингте Ұлттық банк төрағасы Қайрат Келімбетов еліміздегі қаржы нарығындағы жағдай жөнінде әңгімеледі деп хабарлайды. Үстіміздегі жылғы қарашада теңгенің ақш долларына қатысты бағамы 1 доллар үшін 152.72, 155.34 теңге орталығында өзгерген. Айдың соңында теңгенің биржалық бағамы бір айда 0.14% төмендеп, 1 ақш доллар үшін 153.68 теңге болған. Республикамыздағы валюта нарығындағы жағдай тұрақты. Ұлттық валютаға әсер ететін ешқандай жайт орын алған жоқ. Еліміздегі баға тұрақтылығын қамтамасыз ету Ұлттық банк үшін басты міндет. Өздеріңізге белгілі, ағымдағы жылдың аяғына дейін инфляцияның жалпы көрсеткіші 5%-ның маңайында. Бұл өткен 10 жыл ішіндегі ең төменгі көрсеткіш болғанын айтқым келеді, деді Ұлттық банк төрағасы Қайрат Келімбетов. Сондай-ақ ұлттық валютамыздың тұрақтылығы Ұлттық банкке еліміздің алтын валюта қорын одан әрі қарай арттыруға мүмкіндік бергенін және бүгінгі таңда оның көлемі 93,19 миллиард доллардан асып отырғанын жеткізді. Біз елбасымыздың тапсырмасына сәйкес ендігі жылы 100 миллиард доллардан астам бірлескен халықаралық резервке ие боламыз деп ойлаймын, дейді Ұлттық банк төрағасы Қайрат Келімбетов. Біздегі білім реформасы күнде көйлек ауыстыратын сәнқой келіншек секілді. Алаш айнасы газетіндегі біздегі білім реформасы күнде көйлек ауыстыратын сәнқой келіншек секілді деген мақалада реформадан реформа қоймай жүрген білім ғылым саласы күніне көйлегін бірнеше рет ауыстыратын соңғы сәндегі көйлекті кимесе ішкені бойына сіңбейтін сәнқой келіншек секілді кейде деп сынға алған. Кейінгі 13 жылда 7 министрді ауыстырған білім саласының нәтижесі артпай тұрғанда ешкімге құпия емес. Атап айтқанда дәл қазіргі таңда Қазақстан бастауыш біліммен қамту индикаторы бойынша 118, ғылыми зерттеу ұйымдарының сапасы бойынша 108, ғалымдар мен инженерлердің қолжетімділігінде 104, жоғарғы оқу орындары мен бизнестің ғылыми зерттеу және тәжірибелік жұмыстар арасындағы ынтымақтастығы бойынша 90, математика мен жаратылыстанудың сапасы бойынша 81-ші орында екені белгілі. Мақала авторы бұл реформасы көп саланың жай-күйіне жан-жақты талдау жасайды. Су дегеніміз сұмдық екен. Айқын газеті үкімет отырысында су ресурстарын басқару жөніндегі мемлекеттік бағдарламаның жобасын таныстырған қоршаған ортаны қорғау және су ресурстары министрі Нұрлан Қапаровтың мәлімдеуі бойынша еліміздегі 88 су айдынының 13-ы ғана таза екен деп хабарлайды. Коммуналдық инфрақұрылымдардың басым бөлігінің техникалық жай-күйінің қанағаттанарлықсыздығы техникалық және ауыз су сапасына теріс әсер етеді. 2012 жылы ластану көрсеткіші бойынша жіктелген 88 су айдынының тек 13-ы ғана таза деп танылды. Толықтай алғанда ауыз су сапасының стандарттары Европалық стандарттарға сай келеді. Дегенмен бірқатар параметрлерді түзету қажет, дейді Нұрлан Қапаров. Бүгінге осы баспасөзден алыстамаңыздар.